Шымкентскийларға Алматыдан ең зор ЖК таптым. Сіздерді күтіп алады бірден. Сіздер Райымбекпен келесіздер ғой, кіріп шыққанға расположение өте зор. Мына ЖК кім таниды, кім біледі осыны? Әшімова мен Райымбектің қиылысында орналасқан. Сіздерде туысқандарыңыз көп Шымкентте, барып келіп жүресіздер ғой енді. Кіріп шығуға өте жақсы. Кем дегенде екі комната алуға болады. 30 миллионға екі комната, 52 квадрат алуға болады ремонт, мебельмен. Қараңдаршы, паркинг бар, орын көп. Ішінде бәрі бар ғой. Мынаның ішінде өзінің тіс емдейтін бар, салон бар, ресторан бар, кафе бар, хостел бар. Міне, ағаштар бар. Мынаның артында да паркинг бар. Мынау паркинг кең, кең паркинг, қысылып тұрмайды, жабық. Компьютерный клуб бар, развлекательный. Бір қиылыста орналасқанда ше, түсесің, астында бәрі бар: садик, бала, массаж, не керек саған, бәрі бар ғой. Тау ма, тау. Міне, достар, бұл ЖК ның аты ЖК Еламан деп аталады, Еламан. 30 миллионға екі комната алуға мүмкіндік бар, 52 квадрат. Қалай, сіздерге қай ЖК ұнайды, шымкенттіктерге? Комментарий жазып кетіңіздер. Болмаса, менің ұсынысым сіздерге осы.